Ассалаумағалейкум, құрметті де сүйікті көрермен. Арайлап таң атқанда, күн шуағын шашқанда, күліп оян ұйқыңнан мен эфирге шыққанда деп көңілді нотада бағдарламаны бастаймыз. Бүгінгі қонағымыз қоғам белсендісі, әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігінің басшысы Дидар Смағұлов. Әділет жолында жүрген азаматтың өміріндегі ең қызықты кездерін еске алып, білім саласындағы реформалар жайлы әңгіме өрбітеміз. Сондай-ақ ең қызықты сюжеттердің куәсі боласыздар. Кеттік. Дидар, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң, көңіл күйіңіз қалай? Қайырлы таң нұрланыңызға, бәрі жақсы, рахмет. Аха. Енді Дидар, сізді спортқа жақын адам ретінде білеміз ғой. Күніңіз қалай басталды? Спортпен басталды ма әдеттегі? Иә, әрине, таңертең. Аха. Жаттығулар жасап, әдеттегідей жаттығудан басталды. Аха. Жақсы, Дидар, енді қоғам сізді, әлеует жалпы сізді осы ұлттық тестілеу орталығында жұмысыңыз барысында таныды, яғни осы ұлттық тестілеу орталығында тестке, ұбытыға жасаған реформаларыңыз, белсенділігіңіз деген сияқты. Енді сұхбатымызды қазіргі жұмысыңызға келмес бұрын, осы ұлттық тестілеу орталығында жасалған басты бір жұмыстарға тілге тілек ете отырсаңыз, не жұмыстар атқарылды осы уақытқа дейін? Рахмет сұрағыңызға. Бірінші кезде біздің ең үлкен жетістігіміз деп айтуға болады, ол тесттің форматын өзгерту. Яғни қағаз тестілеуден біз компьютерлік тестілеуге көштік. Бұл шешім бізге өте жақсы бір көрсеткіштерге жету үшін алып келді. Бірінші, ол бөлінген қаражатты дұрыс пайдаланып, және үнемдеу. Көп шығыстарды біз жойдық, сол жаңа форматтың ерекшелігіне сәйкес. Екіншіден, жалпы тестілеудің ашықтығы және әділ өтуі. Әр баланың қасында бір камера болды, сол камера тестілеу қалай тапсырғаны, кім тапсырды, тыйым салған заттарды пайдаланған ба, пайдаланған жоқ па, оның барлығын анықтауға көмектесті. Және үшінші, бұл цифраландыру дейміз. Жаңа бір жетістік, жалпы мемлекет ретінде өткені қазіргі ТМД елдерінде осы компьютерлік форматта өткізетін тестілеу жоқ. Және де ТМД да емес, жалпы әлем бойынша осындай елдер аз. Ноу-хау дейсіз ғой бұл. Ноу-хау, иә, шынымен ноу-хау деп айтуға болады. Және балаларға өте ұнады. Балалардан өте көп жақсы баға алдық деп айтуға болады. Балалар өз пікірлерін бізге жеткізді. Оған ризамыз. Балаларға ұнады ең біріншісі. Сосын оларда ақылы түрде бірнеше рет тапсыруға мүмкіндік болды. Сынама тестілеулер. Я осыған толықталып кетіңізші, 2300 теңге құны, сол ақылы тестілеу. Бұл жалпы осы компьютерлік залдарды ашу үшін мемлекет ешқандай қаражат бөлінбеген. Бұл мемлекеттік жеке ГЧП дейміз оны. ГЧП? Юстади деген компания бар. Сол компания осы келісімшарт негізінде барлық аудиторияларды ашты. Бірақ мемлекеттен ешқандай қаражат алмаған. Біз тек қана сол интернет, прокторинг жүйесін және жалпы бағдарламалық жүйесін ұйымдастыру үшін қаражат бөлген болатынбыз. Ал Юстади компанияға ешқандай қаражат бөлінбеген, бірақ олар неден ақша алады? Олар осындай ақылы сынама тестілеулер өткізу үшін құқына ие. Сондықтан осындай бизнес модель болған. Осындай сынама тестілеулерді тапсыру үшін. Бірақ ол еркін түрде, ешкім мәжбүрлемейді, ешкімді барыңдар тапсырыңдар деп. Егер бала иә мен барамын десе, баруға мүмкіндік бар. Адреналин күйзелістен құтқарып, зейінімізді арттырады. Жүрек пен ми жұмысын да жақсартады. Ал біз әріптесі Маржан екеуміз адреналин алу үшін картинг клубта сайыс өткіздік. Нәтижесін келесі бейне материалдан көре аласыздар. Адреналин гормоны бөлінгенде жүрек қағысымыз жиілеп, миымыздың жұмысы жақсара түседі екен. Оның үстіне бәсекеге қабілеттілігіміз де арта түседі. Қазір біз осыны Нұрлан екеуміз тексеріп көрмекшіміз. Қолымызда жүрек қағысын көрсететін арнайы сағатымыз да бар. Менде қазір 76 көрсетіп тұр. Нұрлан, дайынсың ба? Иә, Маржан, дайынмын. Менікі 95. 10 айналымнан кейін көреміз, кім жеңетінін, иә? Олай болса кеттік. Оң жақ аяғымыз газ, сол жақ аяғымыз тормоз. Екі педальді бірге баспаймыз. Бірге бассақ машина жүрмейді. Машиналармен соғуға болмайды, блоктарды соғуға болмайды. Әрбір поворотарда, каждый поворотта газды азайтамыз, яғни газды аяқтан аламыз, тормозды баспаймыз, тек рулмен бұрыламыз. Бір жерде тұрып қалған жағдайда машинада задний ход жоқ, машина артқа жүрмейді, сондықтан қолымызды көтереміз, машинадан тұрмаймыз. Сіздерге көмектесемін.
Уақыты келгенде флажокпен белгі берем. Осында келіп жай тоқтаймыз. Финиш осы жері. Жарай ма? Картинг бұл ойын сауық түріне емес, спорт түріне жатады. Жылдамдығына қарай үш түрге бөлінеді. 40-тан 60-қа дейін, 60-тан 120-ға дейін, 120-дан 260-қа дейін. 260-қа дейінгілер ол өзі кәсіпқой спорт түрімен айналысатындарға арналған. Картинг 1956 жылы Калифорнияда пайда болған, ал Қазақстанға 2002 жылдан бастап пайда болды. 2002 жылдан бастап бізде 2-3-4 машинадан пайда болса, қазір оның саны жылдан жылға әр қалада артуда. Өздеріңіз көріп отырғандай, қазір бізде кем дегенде 10-15 машина бар. Картинг жасталғамайтын, дайындықты талап етпейтін спорт түрі. Көлік механизмі жеңіл болғандықтан, рөлге алғаш отырған адам өзін нағыз шабандоз ретінде сезіне алады. Ал жылдамдық пен драйв, бұрылыстар мен бәсекелестік ұмытылмас эмоцияға бөлейді. Менің сағатым дәл қазір 101-ді көрсетіп тұр, керемет. Достар, осылай арасында адреналин алып тұрыңыздар, біз өте керемет әсер алдық. Керемет әсер, менкі қазір жүрек қағысым 64-ді көрсетіп тұр, өйткені бұл жеңістің әсері деп ойлаймын, мен жүрегім жайбарақат. Нұрлан, сенімдісің бе? Жақсы. Келесі кездескенше. Молодец, рахмет. Дидар, осы тарапта психология күйзелісті алдын алу, яғни ұбытыдан құлаған балалар болады, десе де енді буыны қатпаған бала түрлі себептермен аудиторияға бір телефон деген сияқты бір алып кіруге болмайтын құрғылармен кіріп жатады. Сондай балалар құлаған кезде қалай психологиялық көмектестіңіздер? Және естуімше мобильдік қосымша болды, біз алдын ала мектептің психологтарымен жұмыс істедік. Сол мектепте жұмыс істейтін психологтармен, сосын ата-аналарға арнайы бір вебинарлар болды. Біз кәсіби психологты тарттық, және ол онлайн біздің Instagram парақшасында тегін осындай семинарларды өткізді. Тамаша. Арнайы бір мектепке жібергенімізде презентациялар болды осы тақырыпта. Және де егер бір біздің қызметкерлеріміз тестілеу барысында егер бір тәуекелдер көрсе, мысалы бір баланың әрекетіне сәйкес тәуекел бар екендігін түсінсе, олар тікелей мектеп директорына және ата-аналарына хабарласады. Ол бізде 2019 жылдан бастап, біз осындай тәжірибені бастадық. Өйткені тәуекелдер өте жоғары, оны түсінесіздер. Yeah. Балалар әлі жас, балалар әртүрлі болады. Сондықтан жаман жағдайға жеткізу үшін біз алдын ала осындай жұмыспен айналыстық. Мен өзім бірнеше рет тікелей ата-аналарға хабарластым, директорларға хабарластым. Егер балада бір осында қиын жағдай болса, біз директорларды ОБТ өткізу пункттерге шақырып, ата-аналардың директордың қолына баланы беріп, балаға қараңыздар. Енді қазір 1-2 аптаның ішінде оған қосымша көмек керек болатын шығар сіздің тарапыңыздан. Жақсы көзбен қараңыздар, қолдау көрсетіңіздер, өйткені ол қалжын емес, өте күрделі жағдай. Сондықтан біз оған өте көп назар аудардық деп айтуға болады. Және біз оны алдын ала бастадық. Егер ОБТ қаңтар-ақпанда болса, біз бұл жұмысты өткен жылдың күз айларында бастадық. Онлайн кездесіп, осындай шаралар өткізіп. Енді ОБТ-ның тағы бір көтеретін мәселе ол сұрақтары, яғни бір жылдары ОБТ-да бір ерлі дүрліктірген бір қызық сұрақтар болған, жаңа Абылайдың неше тісі болған, немесе шапанның неше түймесі болған деген сияқты. Бұл сұрақтар негізі болды ма? ОБТ-да ешқандай осындай сұрақтар болған жоқ, ешқашан. Yeah. 2003 жылдан бастап 21 жылға дейін, құдайға шүкір, осындай сұрақ болмады. Және оның болуы мүмкін емес. Неге? Мен сізге жауап беремін. Әр сұрақ, мысалы, оны бір тәуелсіз сарапшы жасайды, әзірлейді. Сосын оған екі тәуелсіз сараптама жасалады. Екі сарапшы. Содан кейін базаға кіргізуден дейін біз оны өзіміздің ревизиядан өткіземіз. Біздің мамандарымыз ол мұғалімдер, сол пән бойынша. Және олар қарап, содан кейін ғана базаға кіреді. Және әр сұрақтың артында бірнеше жауапты кісілер бар.
ол әзірлеуші, екі сарапшы және біздің жауапты қызметкер. Егер ертең осындай сұрақ шықса, сол төртеудің жауапкершілігі болуы мүмкін, иә? Ал сіз айтқан сұрақ шынымен болды, бірақ ОБТ-да емес. Қазіргі таңда ОБТ-ға дайындайтын тек қана Астанада 400-ге жуық әртүрлі мекемелер бар. Жеке кәсіпкерлер, үлкен орталықтар және де оларға осындай сынама тестілеулерді жасауға ешқандай шектеулер жоқ. Егер олар мен сынама ОБТ-ны өткіземін десе, оларға ешкім сұрақ қоймайды, ата-аналар өздері барады, өткені ол еркін түрде. Керісінше дайындық қой ол енді. Иә, ол дайындық. Бұл жағдай бір кішігірім компанияның ішінде болды. Осындай орталық олар өздері сол тестті әзірледі және балаға берді. Сол баланың ата-анасы сол үйде сол сынама кітапшаны алып, қарады, фотоға түсіріп, әлеуметтік желілерге шығарды. Бұл не деген сұмдық, мынау не деген сұрақ? Бұқарлық ақпарат құралдарының өкілдері оны көріп, осындай хайп тақырып болғандықтан алды және жариялады. Мен бірнеше рет сол мәселеге жауап беру үшін мен бір арнайы брифинг өткіздім. Және де осы жылдан бастап бірінші рет Қазақстан тарихындағы және дүниежүзілік тарихындағы кездесетін саны бар сұрақтарды біз бірінші рет жарияладық ашық. Яғни егер балаға қай жылда осындай оқиға болған сұрақ келсе, тек қана сол 50 сұрақтардың ішінен болады. Қазақстан тарихындағы ең маңызды 50 оқиға деп айтуға болады. 50 сан, сол 50 санның ішінен ғана келді. Керемет. Және сол тиімсіз сұрақтардың жойына алып келді деп айтуға болады. Қазақстан тарихы және дүниежүзілік тарихы. Бұл алғаш рет болып отыр ғой енді. Осы жылдан бастап, иә, алғаш рет болды. Егер 2019 жылда бір 100 сұраққа апелляция қанағаттандырылған жағдай болса, 2020 жылда 50-ге жуық. Ал осы жылда, Құдайға шүкір, 27-28 сұрақ қана тиімсіз деп біз шештік. Біз емес комиссия, тәуелсіз комиссия. Яғни сұрақтардың нәтижесі жылдан жылға өседі деп айтуға болады. Және мысалы, өткен 3 жылдың ішінде ешқандай айғайшу болған жоқ сұрақ жөнінде. Өткені бізде осындай жауапкершілік жүйесі енгізілген. Енді әр сұрақ базаға кіргеннен дейін бірнеше осындай сараптамалар, ревизиялар бар. Сондықтан осындай сұрақтардың болуы қазіргі таңда мүмкін емес. Және сұрақтар қай жаққа дамиды деп сұрасаңыздар, жаңа формат бізге сұрақтардың жаңа деңгейін енгізуге мүмкіндік береді. Мысалы, физиканы алсақ. Қазіргі бізде қалай? Бір сұрақ, бес жауап, A, B, C, D, E деген жауаптар. Соның біреуі бассан, мүмкін сәтті күн болса, оған түсесің лотерея ретінде. Ал біздің жаңа форматымыз, яғни компьютерлік формат, мультимедиа сұрақтарды енгізуге мүмкіндік береді. Несиеңізді төлемегендіктен мерзімнен кешіктірілген берешек пайда болды. Бұл жағдайда не істеу керектігін білесіздер ме? Банктің қоңырауын көтермеу, жасырыну, әрине жоқ, дұрыс жауапты заңгерден кеңес айдарынан біле аласыздар. Назарларыңыз экранда болсын. Қайырлы таң, құрметті көрермен, бұл заңгерден кеңес айдарым. Бүгін біз несие бойынша төлеу мерзімін өткізіп алған жағдайда не істеу керектігін айтамыз. Бірінші, сіз банкке жазбаша өтінішпен жүгінуіңіз керек. Аталған жазбаша өтініште сіз берешектің пайда болу себептерін айқындауыңыз керек. Сонымен қоса, сіз аталған жазбаша өтініште банктен келесі жеңілдіктерді сұрай аласыз. Бірінші, сыйақы мөлшерлемесін азайтуды. Екінші, шетел валютасымен алған несені теңгеге ауыстыру. Үшінші, берешекті өтеу әдісін өзгерту. Төртінші, несие бойынша төлеу мерзімін кейінге қалдыру. Бесінші, қарыз шартының қолдану мерзімін өзгерту. Және алтыншы, шартпен немесе заңмен белгіленген айыппұлдарды немесе өзге де санкцияларды сізге қатысты қолданбауды сұрай аласыз. Өз кезегінде банк аталған жазбаша өтінішті 15 күннің ішінде қарап, сізге келесідей жауаптарды қайтару керек. Бірінші, банк сіздің өтінішіңізді қабылдайды. Екінші, банк өзінің ұсыныстарымен сізге жүгінеді. Және үшінші, банк сіздің өтінішіңізді қанағаттандырудан бас тартады. Дегенмен, банк сіздің өтінішіңізді қанағаттандырудан бас тартқан жағдайда да, аталған сіздің әрекетіңіз бұл іс сотта қаралған жағдайда сіздің өз міндеттемеңізден жалтармағаныңызды білдіреді. Ендігі кезекте коллекторлар мәселесіне де тоқталып өтейік. Қазіргі кезде көптеген коллекторлар азаматтарға хабарласып, олардан өздерінің қарыздарын төлеуді талап етіп жатады.
Алайда, аталған талаппен коллекторлар шектеліп қана қоймай, сонымен қатар азаматтарға немесе олардың мүлкіне қатысты тыйым саламыз, яғни арест саламыз, және де басқа да санкцияларды қолданамыз деп қорқытады. Коллекторлар агенттігі ол жеке меншік ұйым. Ал жеке меншік ұйым өзінің құзыретіне байланысты ешқандай санкцияларды немесе тыйым салуларды қолдана алмайды. Сондықтан аталған коллекторлардың талап етулері мен олардың қорқытулары негізсіз. Бұл қорқытуларға назар аудармаңыздар. Осымен тамам, келесі кездескенше. Енді Дидар ОБТ-ОБТ деп жатырмыз. Жалпы Дидар Смағұлов бала кезде қалай оқыды? ОБТ-ныға неше алдыңыз ОБТ? Мен ОБТ-ны 2008 жылда тапсырдым. Қарағанды қаласының 97-ші гимназияны бітіріп, Қарағанды экономикалық университет деген бар. Қарағандыда, сол Қарағандыда ОБТ-ны тапсырдым. Біз тапсырған кезде 120 сұрақ болды. Сол 120 сұрақтың 109-ына дұрыс жауап бердім. Дұрыс жауап бердім. Және Құдайға шүкір, сол жинаған балым Қарағанды мемлекеттік университетінің заң факультетіне грантқа түсуіне себепкер болды. 100 сұрақтан мен 86 сұраққа жауап бердім. Сол кезде 100 балдан грант бөлінген болатын. Сол 86 бал осындай мүмкіндік маған берді. Және тапсыру кезінде бірнеше сол осы күнге дейін қалған бір мәселелер болды менде, шын айтайын. 2019 жылда мені осы ОБТ-ға кел, реформа жасауға мүмкіндік болады деп айтқанда мен... Жоқ, мен бардым, өткені өзімдегі бір детская травма дейді ғой. Есімде қалған. Өткені мен тест жауап бергенде 5-ші пән дүниежүзілік тарих. Және сол кезде мен сол шеңберлер бар ғой, дұрыс жауаптар парағында шеңберлерді көшіргенде қате жасадым. 24-ші сұрақты 25-ке белгіледім, 25-ті 26-ға. Солай-солай бір пунктке қате жасап, 3 балдан айрылдым. Шын айтайын. Бұл тек сіздің ғана балалық менің ғана травма емес. Қаншама осы 2019 жылда, 20 жылда қаншама балалар, ата-аналар келді, қабылдауға келді, жылап, еңіреп, осында жағдай, балам жақсы оқиды, алтын белгі, бірақ өкінішке орай осындай қате жасады. Бірақ бізге өткен форматтағы бір ерекшелік тек қана сол жауап парағы, ол құжат, басқа ешқандай қағаздарға біз қарамаймыз. Заң осындай. Және біз сол кісілерге ешқандай көмек көрсете алмадық. Соны өзгерту үшін мен келдім, Құдайға шүкір өзгерттім. Және осы жылда осындай қате жасаған бірде бір бала болған жоқ. Қазақстанда 4 миллионнан астам адам әр түрлі аллергиялық аурудан зардап шегеді. Иммундық жүйенің әлсіреуінен пайда болатын бұл аурудан емделу жолдары қандай? Құтылуға бола ма? Әріптесім дайындаған келесі сюжеттен бірге білейік. Кейбіреулер көктемді, ал біреулері күзді ұнатпайды. Ал мен болсам жазды. Өткен осыдан 2 жыл бұрын ағаш тозаңына аллергия пайда болды. Себебін анықтай алмадым. Аллергия неге пайда болады? Және одан қалай құтылу керек? Бірге білейік. Денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, 2025 жылға қарай әлем халқының 50% аллергиядан зардап шегеді. Тамаққа, жануарлардың жүніне, шаңға, дәріге, шөпке аллергиясы барлар көбеюде. Олардың ішінде ең көп таралғаны маусымдық аллергия. Бұл жөнде аллерголог дәрігер Назира Нұртазинова айтып берді. Маусымдық аллергияның өзінің жаңағы кезеңдері бар. Көктем айларында ағаштар гүлдеген кезде, маусым айларында жәнегі шалғындық шөптер күлдеген кезде, күз айларында болатын жәнегі арам шөптер. Біздің Қазақстан бойынша жусан, алабота күлдеген кезде жәнегі маусымдық аллергия болады. Ең бірінші және қауын қарбыздар көп жеп қоятын болса, және қауын қарбыздар арам шөптердің арасында өскеннен кейін соған аллергияны жәнегі қосымша аллергиялық реакцияларын күшейтіп жіберуі мүмкін. Аллергия тұқым қуалауы мүмкін. Мысалы, ата-анасында аллергия болмаса, балада пайда болу мүмкіндігі 15%. Егер де ерлі-зайыптылардың біреуінде аллергия болса, онда 40% құрайды. Ал екеуінде де болса, баланың аллергиямен зардап шегу мүмкіндігі 60%-ке дейін жетеді. Ал психосоматикада аллергия өміріндегі сәтсіздіктерді қабылдай алмайтындарда туындайды деп есептейді. Например, мы с женой поругались. Мысалы, ерлі-зайыптылар ұрысқанда, әйел оны үлкен жанжал ретінде қабылдайды. Кейін ата-анасына келіп, кеуімнен шаршадым, онымен бірге тұра алмаймын дейді. Уақыт өте келе олар татуласады, араларында болған ұрысты да ұмытады. Бірақ бір жылдан кейін аллергия пайда болуы мүмкін. Бұл уақытта біздің психикамыз
Айналаның бәрі гүлденіп жатқанда, яғни дәл осы уақытта ұрыс болған. Дайын бол деп сақтандырады. Страшно. Готовься к бою. Дәрігерлердің сөзінше, маусымдық аллергияны емдеуге болады. Ол үшін алдымен аллергия түрін анықтап, арнайы дәрі-дәрмектерді қабылдау қажет. Ал белгілі бір тамаққа, жануарларға аллергиясы бар жандарға тек аулақ жүруден басқа амал жоқ. Сондай-ақ, күнделікті дұрыс тамақтанып, 7-8 сағат ұйықтап, көтеріңкі көңіл-күймен жүру де маңызды. Ұлттық тестілеу орталығының тізгіншісі болдыңыз, қыруар жұмыстары атқарылды, иә. Енді мен сізді әлеуметтік желіде ойлаймын, оқимын, сізге қарадақ жаққысы келгендер болды, жекіп сөйлегендер болды, иә. Десе де жұмыстар атқарылды, бірақ әттеген ай деген жұмыстар жоқ. Ойыңызда бар ма? Мынаны мен үлгере алмай қалдым, мынаны жұмысты жасауға деген сияқты. Жоқ. Жалпы, барлық жоспарды орындадым. Және де сол ОБТ-ның аяғына дейін болмадым деген сын түсті маған, бірақ мен айттым. Егер мен шығып, менен кейін барлық жүйе қылса, мен менеджер емеспін. Менің құным бір тиынға да жетпейді. Мен кеттім, және менен кейін жүйе қалай жұмсейді. Ол маңызды. Құдайға шүкір көрсетті. Жақсы аяқталып, одан кейін магистратура өтті. 14-ші тамызда докторантура басталады, бірінші рет компьютерлік форматта сол жүйеде. Өткені ұлттық тестілеу орталығы бірінші кезде ол кәсіби мамандар. Жоғары кәсіби мамандар, өте мықты айтишниктер, сол жігіттер қазір қалды, сол жүйені аяғына дейін емес, жалпы осы форматта индустрия, даму бағыттар бар, соны іске асырады, мен сенемін оған. 2020 жылда шештім солай, жазда кетемін деп. Білім және ғылым министріне алғысымды айтып, осындай сенім сенгеніңізге, бірақ мен осы маусым айында ұлттық тестілеу орталығынан өз еркіммен кетемін, өйткені жаңа жобалар бар. Және де мен сол уақытқа дейін қойылған жоспарды орындаймын. Ол бірінші кезекте ұлттық тестілеу орталығының ішіндегі бизнес үрдістер. Біз оны өзгерттік, оптимизация жасадық, цифровизация, цифрландыру жасадық. 1 миллиард теңге үнемдеп 2020 жылда, егер ұлттық тестілеу орталығының бюджеті 3 миллиард 200 миллион теңге болса, 20 жылда біз 1 миллиард теңгені қайтардық. Өйткені бизнес процесстер өзгерді. Біз сол керек емес шығындарды жойдық, және осындай үнемдеу болды. Екінші ол ОБТ-ның форматын өзгерту. Өзгерту және бақылау жүйесін қалыптастыру. Оны істедім. Сіз дәл осындай кездегеніз, мына пандемия деп тұрмыз, иә? Жаңа формат ауысу керек, реформа керек деген сияқты, иә? Мен 2019 жылда келдім, ОБТ-ның екінші күні болды. Мен келдім 2019 жыл, 20 жыл пандемия кезі. Өте қиын, шын айтайын, барлық ақ шаштарым сол кезде пайда болды. Егер менің әлеуметтік желідегі фотоларды көрсеңіздер, 2019 жылда шашым қара болды. 20 жылда пандемия кезінде ОБТ-ны өткізу ол өте үлкен жауапкершілік. Өйткені сен тек қана баланың біліміне емес, баланың денсаулығына жауап бересің. Сол кезде індет қандай, қалай өткізуге болады, ешқандай тәжірибе болмады бізде. Біз оны үйрендік. 2021 жылда біз түсіндік. Әлеуметтік қарақашықтық, бетперде барлығын білдік. Ал 20 жылда өте қиын болды, бірақ Құдайға шүкір жақсы өткізіп, ешқандай инфекцияның жаппай таралуы болған жоқ. Сондықтан, шынымен өте үлкен және қызық тәжірибе. Адамдар қаржылық білімнің жеткіліксіздігінен қаржы пирамидасының арбауына түсіп жатады. Бұл оңай ақша табу жолы ма? Қулықтың құрбаны болмау үшін не істеу керектігі туралы келесі сюжеттен біле аласыз. Тез әрі оңай, бай боласың, жұмыс істеудің де қажеті жоқ. Міне осы сөздерге алданған отандастарымыз былтыр ғана 30 миллиард теңгені қаржы пирамидасына жұмсады. Ауа қарқып қалғандар не істерін білмеуде. Бұған кім кінәлі? Тәуекелге барғышпыз. Бұл біздің менталитетімізде бар. Екінші бір менталитетімізде үлкен назар аударатын нәрсе, біз көмектескішпіз бір-бірімізге. Енді осы екі қасиетіміз, жаңа тәуекелге барғыш, көмектескіш
қасиетіміз әрбір деңгейде өзінің қызметін атқарады. Ол жаңағы осындай қаржы пирамидасына барып, жаңа бір біреуге көмектескен сияқты, немесе бір өзіне көмектесіп жерген сияқты, бұның дамымай қалған сатысында адамдар бір осындай ойланбай істейтін, оның арты не болады деген сияқты талқыламайды. Әйтеу бір жасау керек соны. Қаржы пирамидасында өзіңізбен бірге жаңа клиент әкелуді сұрайды. Бұл оның айқын белгісі. Әр қосылған адамға процентпен еселеп ақша түсіп отырадымыз. Сондай-ақ, оңай келетін қомақты табысты уәде етеді. Ал ұсынатын жоспарлары түсініксіз, өте күрделі. Финансовая грамотность это как қаржы пирамидаларының көбеюінің бірден бір себебі адамдардың оңай ақшаға ұмтылуы. Алаяқтардың қақпанына ең көп түсетіндер қаражатты жетпей қиналатындар. Ал қаржылық сауаты барлар мұндай жағдайға тап болмайды. Сондықтан қаржылық сауаттылықты арттыру керек. Қаржы пирамидасының құрығына ілінбес үшін компания жөнінде ақпарат жинағаныңыз жөн. Алдымен ұйымның құжаттарымен мұқият танысыңыз. Интернеттен компания жайлы пікірлерге зер салуға да болады. Егер де алаңдасаңыз, бірден заң орындарына шағымданыңыз. Қазақстан мемлекетінде де заңмен тыйым салынған. Нақты айтсақ, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 217-ші бабымен жауапкершілік қарастырылған. Бұл бап енді үш бөлімнен тұрады. Ең ауыр жаңағы жазасы 5 жылдан 10 жылға дейін. Және де мүлкін тәркілеуінің жазасы бар мұнда. Кездесуге барған кезде өзіңіз адвокатты жалдап барсаңыздар да болады. Себебі ол кісілер жаңағы заң саласында қандай құжаттар болу керек екенін біледі. Алаяқтар тығырықтан жол табады, заманға сай бейімделеді. Сондықтан маңдай термен тапқан нәпақаңызға сақ болыңыз. Жақсы, енді сіз ол ұлттық тестілеу орталығына кетсеңіз де, сізде енді статистикалық мәліметтер бар. Иә. Салыстырмалы түрде айтайық, алдыңғы жылдармен, қазіргі жылда статистика қалай көтерілді ме? Жалпы 140 максималды ұпай бал алған балалар қай өңірде көбінесе? Бір бала Павлодар облысынан шыққан. Өткен жылда 140 бал алған бала болған жоқ. Өткені мен жаңағыны айттым ғой, қағаз форматында қате болуы мүмкін. Біз оған көзімізді жеткіздік. Және де әріптестерім осы 21-ші жылда ОБТ-нің нәтижесі түседі, өткені бақылау күрделі болады, қатан бақылау болады, камералар тұрады, жаңа формат балаларға түсініксіз деңгейі түседі деп ой болған. Бірақ мен наурыз айында жоқ, бір деңгейде немесе деңгейі өседі деп түсіндім. Өткені, шын айтайын, дистанционка кезінде балалар, 11-ші сынып оқушылар басқа предметтерді оқымады 11-ші сыныпта. Өткені олар үйде отырып, тек қана жаппай осы ОБТ-ға дайын жаппай 5 ОБТ-ның пәні бойынша оқыды. Мен мектеп мұғалімдерімен кездестім. Басқа пәндердің мұғалімдері маған ренжіді, ол сен өзінің ОБТ-сімен менің осындай пәнім қалды, осындай пәнім қалды, балалар оқымайды, дистанционкада сұрақ та қоя алмайсың, түсінбейсің, компьютердің алдында отыр, бірақ экранда қандай пән екендігін түсінбейсің дейді. Жай ғана отыр, өз-өзімен. Өткені ОБТ-ға дайындылық. Және де біз оны нәтижесінде көрдік. Жалпы сол деңгейде қалды. Және де орташа бал өсті. Өткен жылмен салыстырғанда 5-6 ұпайға. Және де деңгей қалды. Өткен бір сарапшылар айтқан, осындай дистанционный формат ол әсері тигізеді, деңгей құлайды, балалар оқымайды. Бірақ келесінше басқаша болды. Өткені балалар өкінішке орай, мен қазір басқа мұғалімдерден кешірім сұраймын, басқа сабақтарды оқыған жоқ, мүлдем оқыған жоқ, 11-ші сынып бойы. Өткені оларда тек қана сол ОБТ пәндеріне толық назарын аударған мүмкіндік болды. Сондықтан осындай нәтижеге жеттік деп айтуға болады. Дидар, енді мен бір қызықтыратын дүние, ұпайларын, балаларын айтып отырмыз ғой, кибербуллинг деген нәрсе бар, иә? Осы жерде сіздер енді онлайн форматта тапсырғаннан кейін бір хакерлық шабуылдар болды ма? ұпай санын өзгерту үшін хакерлық шабуылға ешқандай мүмкіндік болған жоқ. Өйткені жүйеміз интернетте емес. Жабық VPN желі, ол қымбат негізінде, әр біздің 50 орталығымыз болса, сол әр орталыққа дейін арнайы VPN желі болды. Жабық. Яғни бұл тестілеу тапсыру жүйесіне интернеттен кіре алмайсың. Тек қана сол жүйеден, және біздің орталығымыз, және 50 тест тапсыру орталықтары тек қана сол желіде отырған сол IP адресі бар
тек қана сол компьютерден кіруге болады. Сондықтан шабуылды жасау мүмкіндік болған жоқ. Тестке өтініш беру жүйесіне шабуыл болды. Грант нәтижесін, өткен жылда грант нәтижесін көру сайтқа шабуыл болды. Біз оны көрдік, біз оған дайын болдық. Арнайы бір фишинг дейміз, сол да болды балалар жасаған, бірақ жүйеміз жақсы істеді, тұрды. Ал тест тапсыру жүйесіне ешқандай әрекеттерді жасауға мүмкін емес. Болмады, болмады, және ол мүмкін емес, өткені ол интернет емес. Хакер қай жерде пайда болады? Тек қана интернетте, ашық желі. Ал біздің жүйеміз, мен қайтадан айтайын, я 100 миллион теңге оған жұмсадық, және бірақ қазір бізде осындай жүйе бар. Сол сыртқы шабуылдан біз қорқпаймыз. Және бұл жүйенің тиімділігі ауыл аймақта, шалғайда орналасқан балаларда. Шалғайда орналасқан ауылдарда, шын айтам, сол ауылдарда ең жақсы интернет бізде болды. Біз өткені біздің сол қызмет беретін компанияға айттық, өте жауапты жоба. Бізге өте үлкен жылдамдық керек. Өткені бізде тек қана, егер тек қана сол компьютерлік бағдарлама болса, ол қиын емес. Ал бізде видео поток бар. Сол видеоның қаншама мегабайт ақпаратты алу үшін бізге жақсы жылдамдығы жоғары интернет қажет болды, және біз оны ұйымдастырған болады. Кейбір ауылдарда, мысалы, спутник арқылы, кейбір аса шалғайда емес, сол сым арқылы, бірақ барлық ел орталықта осындай бір деңгейдегі интернет болды деп айтуға болады. Мектепке дайындық барысында қаражат пен уақытты қалай үнемдесе болады? Бұл жыл сайын ата-аналарды мазалайтын сұрақ. Кейбір дерек көздеріне сүйенсек, 2020 жылы мектеп сөмкесін жинау үшін орта есеппен 35-50 мың кеткен екен. Ал биылғы жылғы бағалар қандай? Біз 5 түрлі дүкенді салыстырып көрдік. Тауарлардың құны сан түрлі. Мәселен, сапасы мен көлеміне қарай мектеп сөмкесін 3000-нан 21 000 теңгеге дейін табуға болады. Ал интернет дүкеніндегі аталмыш тауарға орташа баға 12 000-ды құрады. Дәстүрлі мен интернет дүкеніндегі кеңсе тауарларының орташа бағасында айтарлықтай айырмашылық жоқ. Как совет, я могу сказать родителям, что... Мектепке дайындықты тамыз айының басында бастаған жөн. Бұл уақытта дүкенде адам аз, ал сөрелерде таңдау көп болады. Қаражатыңызды да, уақытыңызды да немде аласыз. Әдетте дүкендер женгілдіктер мен науқандарды тамыз айында жариялап бастайды. Сондай-ақ, жай дәптер сияқты керек жарақтың бумасын алып қойған дұрыс. Артылғанын келесі оқу жылында қолдансаңыз да болады. Жаңа оқу жылына қажетті құрал-жабдықты сатып алуға дүкенге дайын тізіммен барыңыз. Мұндай тізімді мектеп мұғалімінен алуға немесе интернет желісінен табуға болады. Қажетсіз заттар тек артық шығын емес, сонымен қатар балаңызға артық жүк болатынын ескеріңіз. Мектепке қажет емес артық заттар болады, ол оқушының рюкзагында артық салмақ беріп, арқасына жүк түсіру мүмкін. Оларға блокнот, корректор, түрлі түсті бояйтын қаламсаптар, оқушының өзінің сүйікті кітабы, үлкен планшет, соларды мектепке апармаған жөн. Сол сияқты MP3 ойнатқыштар, басқа да құлаққаптар, құралдары сабаққа кедергі келтірмеу үшін оларды мектепке апармаған жөн. Біздің кеңестеріміз ата-аналардың жұмысын жеңілдетіп, іске жарайды деген сенімдеміз. Енді, Дидар, қазіргі жұмысыңызға келек, әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігі мақсаты ауылдағы, ауыл аймақтағы жемқорлық мәселесін жою және ауыл адамдарының, тұрғындарының проблемасын шешуі. Бұл орталық туралы айтып кетіңізші, қашан құрылды жалпы қоғамдық бірлестік болған? Бұл орталық 2020 жылдың қараша айында құрылды. Ең басты мақсат, қазіргі президентіміздің сайлау бағдарламасы бар. Ол сайлау кезінде өз бағдарламасын жасады. Сол бағдарламасының екінші бөлігі әділдік деген. Біздің ұйымыз сол әділдік деген бағдарламаны іске асыруға бағытталған. Ең бірінші мақсат. Соның ішінде бірінші ол халыққа тегін заңды көмек көрсету. Толық заңды көмек. Екінші, сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг жасау.
оны қазір түсіндіремін. Үшінші, ол мекемелермен бірге сыбайлас жемқорлықтың тәуекелдерін жою. Бірге жұмыс жасап, талдау жасап, ұсыныстар жасап, сол тәуекелдерді жою. Мен тиісті тәжірибем болды. 5 жыл сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттікте жұмыс істедім. Ұлттық тестілеу орталық кезінде халықпен кездестім, халықтың мәселен білемін, және маған бұл жоба ұнады. Өйткені осындай мақсаттар өте ниетіміз бір деп айтуға болады, сол құрылтайшыларымызбен. Қазіргі біз немен айналысамыз? Ала жаса келесі аптада біз жариялаймыз, арнайы мобильдік қосымша бар. Сол қосымша арқылы кез келген Қазақстанның тұрғыны тегін заң көмегін ала алады. Онлайн қандай да шалғай ауылда тұрмаса да смартфон алып, сол мобильдік қосымша арқылы жүктеп, тиісті сұрақ қойып, және бұл сұрақ кәсіби маманға жетеді. Мысалы, бұл Uber формат қой, ол тақырыпты жазады, бірнеше заңгерлерге түсет, сол заңгерлердің кім сол мәселені жақсы біледі, жақсы түсінеді, жауапкершілікті өзіне алады, және жауап береді. Біз қадағалаймыз жоғарыдан. Ұнады ма, ұнаған жоқ па, жалпы заңға сәйкес па, сәйкес емес пе? Біздің ресми серіктесіміз бар. Бұл жоба өте сол жалпы халықтың заң білу және ағартушылық жұмыс деп айтуға болады. Өте үлкен жұмыс жоспарланған. Министрлік Совет үкімет кезінде де болған, бірақ тәуелсіздік, тәуелсіз елдің министрлігі болды. Соның ішінде біздің елбасы бастаған саясаткерлер нарықтық экономикаға ауысып жатқаннан кейін кәсіпкерлікті қолдау деген әңгімелер көтеріліп, кәсіпкерлікті қолдау департаменті құрылды. Біріншіден келіп бастаған мемлекет қызметім сол кәсіпкерлікті қолдау департаментінде басталды. Сол жерде жас елге көмек жасап, тәжірибе алмасу мен көптеген басқа елдермен қарым-қатынас болып жатқан, сонда мен басшыларымның тапсырмасы мен шетелге тәжірибе алмасуға бардым. Сондай командировкалардың біреуінде Жапонияның Хоккайдо қаласында болдым. Ол жерде жапондық халықаралық қарым-қатынас көрсету орталығы деп аталады. Бүкіл Орта Азия, Кавказ елдерінен біраз адамдар болды. Сол жерде бір айдан аса әртүрлі тәжірибе алмасу, оқу сондай курстары болды. Ең алғаш кең форматта араласып оқыған қарым-қатынас осы жерде болды деп ойлаймын. Қайтып келген кезде министрлік реформаға өзгеріп, стратегиялық жоспарлау және реформалау агенттігі деген агенттік құрылды. Содан сол агенттіктің құрамында жаңағы кәсіпкерлікті қолдау басқармасында қызмет жасады. 98 жылдың 7 ақпанында Астана қаласына көшіп барды. Көшіп барған передислокациямен барған адамдардың саны Алматыдағы болған штаттың санынан кем болды. Сондықтан да ол адамдардың санын жоқтатпау үшін бүкіл біздің коллегаларымыздың барлығы басшылардан бастап болашаққа сеніп, болашақ үшін ұмтылып, барлық күш-жігерлерін салды. Мен көлік коммуникация министрлігінде істеп жүрген кезде біздің Батыс Қазақстан, Батыс Еуропа автожолының алғашқы документтеріне қол қою рәсімінен қатысып, өте зор қуаныш алып, ол жерде енді эмоция өте жоғары болды. Ақтөбе қаласында Ислам банкімен қол қойылды, содан басталды деп ойлаймын. Тәуелсіздік қазақ халқының ертеден армандаған армандарының бірі, өйткені біздің екі жағымызда екі үлкен алып ел бар, солардың арасында тұрған Қазақстан басқа елдермен өзінің саяси қарым-қатынастарын ұйымдастырып, өзінің тағдырын, өзінің экономикасын өзі шешіп, халыққа білім беріп, оларға шетелге барып білім алуға, олардан тәжірибе алмасуға үлкен көп мүмкіндік жасадық. Тұрмыс салтының жағдайының жоғарылауы, осының бәрі сол тәуелсіздіктің арқасында деп ойлаймын. Қазіргі таңда мен өзім таңғалдым шынымен. Бұған дейін ауылдық деңгейдегі жұмыстар қанша ақша бөлінеді екендігін білмедім. Қазіргі таңда ашып қарасам, шынымен таңғалдым. Ақша көп. 10 миллион осы жолға, жол емес, тротуар дейміз оны.
100 миллион жолға осы наған мен таңғалам шынымен. Оны қадағалауға уақытымыз жетпейді. Өткені қаншама әр кішкентай ауыл болса да ақша бар. Менің бір осында өретте біздің бір девизіміз болады. Ақша бар, назарында аудар деп. Әр қазақстандыққа біз айтамыз. Сенің ауылындағы осы мемлекеттік сатып алымдарды осы сайттан көруге болады. Кір, қара, қадағала. Және де біз осы халыққа тегін семинар өткізуге жоспарлап жатырмыз. Онлайн семинарлар болады. Қазір біз бірнеше компанияларға қараймыз, қандай деңгейде білім береді. Және жалпы мемлекеттік сатып алуларды қалай бақылауға болады деген семинар тегін ала жаса осы жылда өткіземіз. Кез келген қазақстандыққа. Мемлекеттік сатып алым, квазимемлекеттік компаниялардың сатып алымдары толық ашық қара. Сенің ауылының сатып алымдарын керек болса, кір, аш, барлық келісім шарттар, техникалық ерекшеліктер, сол жол қандай болу керек, наушам қандай болу керек, барлығы көрсетіліп тұр. Және кім қанша ақша сол үшін алды, барлығы көрсетіліп тұр. Сондықтан бұл бағытта біз өте көп халықты тартамыз деп ойлаймын. Өткені бір посттан кейін бір 5-6 адам маған жазды. Рахмет, мен өз ауылымның шығындарын білдім. Қазір қалада тұратын достарым маған жекеге жазып, о, жақсы болды ғой. Ауылда мынау бар екен, ауылда мынау бар екен. Мен қазір демалыстарда барам, көрсетемін, пост шығарасың, мен жақсы-жақсы барып кел, тексер. Бұл барлығы қоғамдық бақылау. Дидар, постын өшірші деп хабарласқан әкімдер болды ма? Әкімдер емес, мысалы, әкімнің адвокаты хабарласты. Егер өшірмесең, мен әкімшілік қылмыстық жауапкершілікке тартамын, сосын сен маған 20 миллион төлейсің, әр түрлі осындай угрозалар түсті. Бірақ мен айттым, өшірем, бірақ маған мен қателестім, маған құжат көрсетіңіздер, сұраққа жауап беріңіздер. Егер жауап берсеңіздер, мен өшірем және арнайы пост шығарам, кешірім сұраймын, барлық халыққа жеткіземін. Ата-ана болуға дайындық, балалар психологиясын зерттеу, серіктеспен босану. Бұл расымен де отбасылық құндылықтардың дамуына жасалған қадамдар ма, әлде жай ғана тренд пе? Назарларыңыз экранда болсын. Қазір жас отбасылар ата-ана атану үшін алдын ала дайындалады. Денсаулықтарын тексеріп, күтініп, әрі бала психологиясы мен тәрбиесіне арналған арнайы оқу курстарына қатысады. Әрбір адамның дамуы үшін, бақытты болу үшін ата-ананың атқаратын ролі зор. Сондықтан жүктілікке негізі алдын ала дайындалу керек. Ең алдымен әрине ол психологиялық дайын болу. Ол баланы құрсаққа біткен бойдан жақсы көру, оған жақсы сөздер айту, күнінде сөйлесу. Одан кейін физикалық дайындалу, яғни йогаға қатысу, курстарға бару керек деп ойлаймын. 2010 жылы елімізде серіктеспен бірге босана бастады. Қазір бұл қалыпты жағдайға айналды. Жұбайыңыз, анаңыз, құрбыңыз, не басқа жақын адамыңыз серіктес болуы мүмкін. Ал қалай көмек көрсету керектігі жайлы, болашақ ата-аналар қалалық емханада тегін, немесе арнайы орталықтардағы даярлау курстарынан үйрене алады. Независимо от возраста, сколько человеку лет. Дайындық курстарына кез келген ата-ана қатыса алады. Сабақ барысында құрсаққа бала біткеннен бастап, болашақ ананың сәбиге мейірімділігін қалай білдіруі керектігі жайлы айтамыз. Сондай-ақ, бұл курстарға әкелер де қатысады. Оларға босанарда әкелердің орны мен жарына қалай қолдау көрсететінін айтып түсіндіреміз. Себебі отағасы ана мен сәбидің қамқоршысы. Прогрессивті заман талабына сай, ер мен әйел адам бірдей еңбек етсе, бала тәрбиесіне байланысты жауапкершілікті де теңдей бөледі. Психологтардың айтуынша, дәл осындай қарым-қатынас моделі отбасылық тұрақтылықты қамтамасыз етеді. Саналы ата-ана болу үшін ерлі-зайыптылар ата-аналарынан бөлек, жеке қаражаты бар, әрі психологиялық тұрғыда дербес болу керек. Сонымен қатар, уақытылы жауапкершілікті мойындарына ала алуы тиіс. Сондай-ақ, бала дүниеге келмес бұрын міндеттерді өзара ақылдасып бөліп алған жөн. Мысалы, бір отбасыда әкесі қаржыға жауапты болса, бала тәрбиесімен анасы айналысады. Ал басқа отбасы өзге қағидаларды ұстануы мүмкін. Әкеге қарап ұл өсер, шешеге қарап қыз өсер дейді халық даналығы. Сондықтан болашақ ата-ана алдымен өзінің кемшіліктерімен жұмыс істеуі тиіс.
Енді Дидар, әлеуметтік желіде көріп жатырмыз, сіз талай әкімнің, ауыл әкімдері, аудан әкімдерінің пора-пора терін шығарып, ұйқысын бөліп жатсыз ғой, тұңғыш ұйқыларын былайша айтқанда. Жалпы, жақында тұңғыш рет ауыл әкімдерінің сайлауы өтті. Әкімдер ауысып жатыр, проблемаларда сиіліп жатқан шығар. Десе де, бірақ проблема бар. Ең көп түсетін шағымдар, қысқа түрде айтып кетсеңіз. Ең көп түсетін шағымдар бұл су мәселесі, ауылда алсақ. Су, жер. Сол екі мәселе. Су, жер, және үшінші ол коммуналдық жағдай. Жолдар, балаларға арналған бір сол алаңдар. Бірақ ең көбі ол су мен жер. Екі мәселе бойынша. Бірақ біз оны қазір жалпы біздің қоғамдық бақылау жүйеміз болады. Сол жүйе арқылы ауылдың әр тұрғыны оған қоса алады. Біз оған тегін білім беріп, және тегін қорғау ұйымдастыратын боламыз. Өйткені өкінішке орай кейбір әкімдер президенттің тапсырмаларын өзінше түсінеді, және біз егер оны халық сынға түсірсе, олар халықты қорқытайды бастайды. Сотқа берем, 20 миллион сұрайым, 5 миллион сұрайым, өшір постты, қарама, сұрама деген жағдайлар көп өкінішке орай. Сондықтан біздің бірінші ұранымыз халыққа айтатын, біз сіздерді қандай жағдай болса да қорғаймын. Егер сіздердің әрекеттеріңіз заң шеңберінде болса, біз сотқа дейін адвокат жалдап, заңгер жалдап, сізге көмек көрсетуге дайынбыз. Дидар, енді осылай азаматтық позицияңызды қалыптастыруға кімнің әсері бар? Немесе бір жағдай болды ма? Жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы саласында жұмыс істегендіктен... Жалпы патриот болуыңызға дейлік, былайша айтқанда. Патриот болуыма грантқа түсу. Шын айтын. Өйткені сол кезде мемлекет маған ең қымбат мамандық бойынша тегін оқуға мүмкіндік берді. Қарағанды мемлекеттік университетінің ең керемет корпусында, бас корпус дейміз оны, егер қарағандылықтар көрсе, қазір ол түсінеді. Ең керемет корпуста оқыдым. Екі жыл бойы жақсы оқып, бес бағаларға оқып, бірде төрт мені болған жоқ. Үшінші курстан бастап, бірінші семестрде мен президент стипендиясын алдым. Және мен мектеп бітіріп, мен осы ақшаны біресе қайтарамын халыққа. Қалай өз біліммен, өз қызметімен мектептен, университеттен шығып, өкінішке орай мен магистратураға түсе алмадым. Өйткені сол кездегі формат магистратураға түсуге ешқандай мүмкіндік бермеді. Қағаз емтихан, кафедра өзі шешеді. Бұл сұрақты айтқанда университет ректорлары маған ренжейді. Неге айтасың солай? Бірақ мен ашық айтамын. 2019 жылға дейін магистратураға түсу форматы, Қазақстандағы магистратураға түсу үшін форматы жемқорлы жүйе. Өйткені қалай түсет, кім түсет, қандай сұрақтар, қандай бағалау жүйесі тек қана жабық есіктердің форматында өткізген болатын. Бұл мәселені 2019 жылда Асхат Қанатұлы оған да айтты. Өзің білесің ғой қалай болған магистратура. Давай баста 2019 жылдан баста біз форматты өзгертеміз. Және де мен 21 жылда біздің бірінші осындай жаңа форматтың түлектері шықты. Қаншама маған алғыс түсті, мен сізге жеткізбеймін. Өйткені олар ондаған адамдар маған жекеге жазады. Ағай, рахмет, мен магистратураны бітірдім, диплом алдым. Сіздің жаңа жүйеңіздің арқасында мен түстім сол магистратураға. 2-3 рет түсуге мүмкіндік болмады, бірақ мен түстім, оқыдым, енді мен Қазақстанға қызмет етемін. Мен таңғаламын. Мен шынымен дұрыс таңдау жасадым 2019 жылда. Форматты өзгерттіп, сол қаншама Қазақстанның балалары оны түсінді. Тамаша, осындай керемет нотада сұхбатымызды аяқтайық. Сізге уақыт тауып келгеніңізге рахмет айтамыз. Сізге рахмет. Кәсіби дағыңыз арта берсін. Жалпы осындай жақсылықтың, былайша айтқанда әділдіктің, әділдік жолының тізгіншісі болып жүре беріңіз. Әумин, рахмет, айтқаныңыз келсін. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, осымен Таңғы Фреш бағдарламасының бүгінгі шығарылымын аяқтаймыз. Келесі апта кездескенше.